اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. قرمت قرآن البس يرونش شكرتر بونغ درسمز بل دامان وخلوه يعني سيجنش درسمز Дамма жоғарды келген тұрған белгіміз, бұл белгі У дыбысымен оқылады. Қандай да бір әріптің үстінде келетін болса, сол әріп У дыбысын беру арқылы осылай оқылады екен. Бұны дәрісіміз барысында оқитын боламыз, және бұнымен танысатын боламыз, иншалла. Узина, узина, ухиза, ухиза. أدوبة أدوبة أروبة أروبة أميرة أميرة حسنة حسنة كبرة كبرة ضعفة ضعفة كثرة كثرة عظمة عظمة شكرا شكرا ذكرا ذكرا حشرا حشرا غلب غلب جمع جمع وضع وضع وصف وصف ورد ورد ورث ورث وجد وجد رسل رسل عنق عنق ثلث ثلث صحف صحف نزل نزل يصف يصف يرد يرد يقف يقف يلد يلد يجد يجد يطاف يطاف يقال يقال تثير تثير أجيب أجيب يعيد يعيد жетінші дәрісімізде бірінші жуан әріп, одан кейін ортада жіңішке әріптің келуі, соңғы жуан әріптің оқылуын түсіндіріп өткен болатын тұғынбыз. Сегізінші дәрісімізде керісіншесін, яғни басында жіңішке әріптің, ортасында жуан, соңында жіңішке әріптің оқылуын мен танысатын боламыз. Ол жерде әріптерді қалай дұрыс оқу керек екенін үйренеміз. Бұл жердегі бір мысал, бұл яқифу, я әріпі, жіңішке әріп, ортада келген қаф әріпі жуан. Соңында келген фә әріпі жіңішке. Осы жерде яқифу, яқифу деп жіңішке оқу ол қате болып есептелінеді. Яқифу, яқифу деп, яғни ортадағы жуан әріптің сипаты сақталған күйде оқылу қажет. Одан алдыңғы және соңғы жіңішке әріп оған ешқандай да әсері болмауы керек. Яғни оның жіңішке әріп кетуін әсері келетін болса, себеп болатын болса, ол дұрыс болмайды. Сол секілді бірнеше мысалдар бар. Мысалы, ясуфу мысалын берсек болады. Ютафу, бұл жерде де ортадағы жуан та әрпінің созылуы ютафу, юта, ютафу, ютафу деген сияқты жіңішке оқылатын болса, ол дұрыс болмайды. Ортадағы жуан әріп екі, яғни алдында, одан кейінгі келген жіңішке әріпке қарамастан, өзінің жуандық сипатын сақтау керек. Ютафу, ютафу.
Алла Тағала өзінің қасиетті Құран кәрімін тәжвид ережелеріне сай үйренуді баршамызға Алла Тағала нәсіп қылғай, Алла зейіндерімізді ашқай. Ихдина ас-сирата ал-мустақим.